Ужас! Ой. Думаю, что это чипсы. Не надо. Сәлем, әлем! Біз бүгін мама, папа стаканчиктің үстін, бетін жауып қойды, и сол жерде ужасное сладкое кислое бар. Сол біз аламыз да, и потом наның мына жерін ұдамыз, жұтамыз, потом жейміз. Иә, достар, бәріңе сәлем! Бүгін сладость или гадость. Мынаның ішінде сладость и гадость бар, араластырамыз, жейміз. Қызық болады. Жылау жоқ. Ал Жоқ, бүгін- мен жыламаймын так-то. Сен көрдің ғой, когда мен бір тамақтанғанда я не плакала. Ага, сейчас көреміз. Достар, естеріңде ма, осының алдындағы видеода хэллоуинский заттар өзіміз қолымызбен жасағанда мынандай жасаған болатынбыз. Міне, қатты дайын түрі. Қалай сендерге? Күшті, иә? Қараңдар, ой, ештеңе жоқ, ішінде өзі тұрады. Міне, у-у-у. Осындай призрак. Ал енді мынаны қазір араластырамыз, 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 араластырамыз. Шық, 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 шық. Қайсы не екенін негізі уже ұмытып та қалдық, сондықтан бастай берсек болатын сияқты. Иә. Кеттік па? Кім бірінші бастайды? Зулифа? Дай. Бір рет қана. Зулифа. Мен аламын. Давай, давай. Кішкене сайын. Бір, екі, о, о. Вау! Бұның қай дәмін көреміз қазір? Прямо сейчас ашып көреміз ба? Иә. Бұл қап-қара, именно хэллоуинский чупа-чупс. Қара. Хэллоуинский. Көрдің бе? Вишня. Вишня. Мына Марвин. Марвиннан алдық, аха. Опа, міне. Дәмін көресің и потом Папа, Выберешь. құлағыңды жапшы, еще көзіңді жапшы. Қап-қара, иә? Құлағыңды жұм. Құлағыңды. Вообще. Мен білемін, что мына жерде біз ужасный нәрсе бар. Қайдан білесің? Просто у меня вкус сондай енді иіскегенде. Иісі бар ма? Мәссаған. Болды ма? Иә. Чупа-чупс күшті екен, қап-қара. Чупа-чупс. Вау, иісі де күшті екен. Так. Давай, кеттік. Келесі мен. Иә? Иә. Мен де оранжевый хочу. Эх. Не ол, не ол, не ол? О, боже. Везучийсің ғой. Мен везучиймін. Мә, мынаны қара, еще су ағып жатыр ғой сочный. Ой. Кет. Шарлот. Ой. Думаю, что это чипсы. Не надо, никак невозможно. Ертең менде съемки ғой. Ой, ужас. Болды, көп жемеймін десем де. Негізі жеу не обязательно, бір тістесеңдер болды. Главное попробовать. Иә. Вот, парашу берем, да? Иә. Тут, тут, да. А, везет мне. Давай, следующий, кеттік. Плащ бар. Күшті. Не, опять сладость? Мармелады. Бұл да марвинские, да? Аха. Қандай? Ух ты. Қызыл, Ой, мынаны қара. Еще тут мынандай зеленый. жасылы, И вишенка бар. Вишенка. М, И все вишня күшті. мармелад. Е, болмайды ғой олай. Қазір ойлайды, осы подстава жасайды Мен деп ше. білмеймін. Например, қайсысына, қараңдар. Вот, папа. Аха. Моя очередь, қараңдар. Уху! О, тоже мармелад. Мармелад. Қандай мармелад? Зубы, пицца и черные. Так, я попробую зубы. Бірақ мына менікі осы жерде тұра береді. Я пробовала зубы когда. Қалай істейік бұны? Былай. Қойшы, иә. Ну-ка. Вау. Ух ты. Вау. Вот это приятно. Осылай ұнауға болады. Кеттік па? Дальше. Так. Что, опять? Мармеладный день. А, Қанша мармелад салғансың? Қара. Тух. Кет. Вот зубы, мынандай пицца. Пицца И қап-қара. Дарияға да түсті. На, пробуй қайсысын. Қайсысын хочешь? Пиццаны ма? Пробуй пиццу свою. Соны Мармелад. чуть сала сал, потом жейсің. Иә. Қайта стакан қысасың. Дай. Ой, пицца, черепашка О, ниндзя. күшті созылды ғой. Күшті ма? Вкусно? Пойдем Так. дальше. Кеттік. Папа, сен оны аш, пожалуйста. Там очень сладкое, шын айтып. Достар, Дарияға сенейін ба, жоқ па? Жазыңдаршы комментарийге. Алдай ма или шынымен ба? Мен шын айтам. Мама? Жарайды, сендім. Подстава деп ойламаңдар, біз шынымен как көреміз. Не, не, не. А, фу, огурцы еще андай ғой. Маринованный. Маринованный. Мынау мармеладтан кейін қалай кетеді? Ужасно. Подожди, папа, у меня запах сондай. Классный негізі огурцы, жақсы көремін, бірақ мармеладтан кейін онша емес. Вот. Тамақта қалай жейсің сол? Ойбай. Өзі мармелад жеймін. Давай, сал Совет беріп мармеладный. тұр. Поехали дальше. Так, мыналардың неге қойып қояйық. Что? А, Мармеладтан басқа бірдеңе бар ма? көбіне мармелад негізі. О, давай, тут мармелад. Тыковка. Тыковка, мармелад, вишенка. О, мынандай бар екен, қараң. Я возьму чуть довольно. Мынау мел сияқты жасаған. Мә, күшті күшті мармеладтар бар екен, да? Я хочу тыкву. Ну ладно. Это все твое. Потом жейсің. Если хочешь, Арламен бөлісесің. Иә. Келесі мен. Мынаны аламын. Это, наверное, что Не ол, не ол, не ол? А, фу. Гадость! Анчоусы сушеные. Выгу. Осы Есеп Дарияға көрші, есеп түсінші деп едім. Ой, ужас. Сонда мына қызға ештеңе түспей ма мындай гадостьтан? Менде мармелад болды, лук, пияз болды. Не болды? Огурцы, балық. Мен потом ішін ауырмай ма? Фу, білмеймін. Еще мало. Гадость. Так, сладости, гадость. Так. Маған гадость түсіп жатыр. Ага. Давай, кетті. Мен аламын мынаны. Я... Давай. Жетісі бітті мама. Ну, давай. Жүр. Давай. Это, по идее, гадость. Это гадость. Он қатты бір полностью тістеуің керек та? Былай тістейсің. Да, бүйтіп Арбуз жеген сияқты. Иә, чтобы полностью. Негізі бұл гадость. Не, мынаны қарап отыр. Тоқта, Давай. я просто подумала, что это арбуз. Давай. Арлан. Тісте полностью. Полностью қаттырақ. тісте. Қаттырақ. Опа. Ладно, поехали дальше. Понятно, для нее гадости нету, короче. Бәрі сладость туда. Ладно, моя очередь. Қазір Арлан, саған бірдеңе беріп қояйыншы мен. Знаешь, не алдың сен? Можно еще мальчик? Не, подожди. Мә, Арлан. Берейін барлығын. Аха, бер көр. Жұтып қойма, балапан. Тісте. Папа, давай я тебе выберу. Нет. Так ты- Нет, Ой, давай. давай сама. Все, не надо мне. А то тут тебе алып. попадаются одни сладости. Да, вот нам бәрі сенікі. Мынау менің андай қазір, мынау менікі. Так. О, мен волшебник. Папа, сладкий, пожалуйста. Тыква, помоги мне. М. М, Қайда тоқтайды тыква, соны аламыз. А мне понятно. Мама? Кеттік. Я думаю, что папе. Не смейся над старым. Деп. Сладкое, сладкое, сладкое. Не, о, Шоколадные яйца дракона. Шоколадные яйца. Шоколад. Шоколад, иә. Ашамын да жеймін қазір. Тоқтау екен. Ермей ма? Официально сладость. Ура! Ой, Красота. Ой. Ба, Қараңдар, ана чешуя дракона сияқты андай. Игра престоловтағы драконның жұмыртқалары сияқты, қараңдар. Бұл жұмыртқаны аламыз да. Давайте я Дейнерис болып кетпе потом. Матерь драконов. Не надо. Не надо. Давай, давай, давай. А, болды ғой. Ай, ауырттың ғой. Вот там. Онда бүйтіп ашып көріңдер оны. Былай ашып көрейік, давай Иә. поцелуем. А, бұл да гадость негізі. Бұл негізі гадость. Бұл очень андай. Кислый ма, острый ма, иә? Очень кислый. Токсикоз. Токсикоз Официально негізінде. гадость. Аш бетіңдерші. Мә, мынау сөзім А, жоқ гадость мен. бар ма? Саған түсу керек гадостьтер, маған түсіп кетті че-то. Аха. А, балық, огурцы. Огурцы жеп көреді. Огурцы жеп көреді. Не, не, не попадешься. Мынаны қарашы, мынау біртүрлі мына. А, кислота сезбей ма? Не чувствовала. А, немене ме? Как можно спокойно это есть? Ужасно ғой. Қарашы, түр бермейді. Ұнай ма? Честно, нравится, да? Либо Ары қарай. А, кислотное чудовище, гадость. Екеуміз де кислый. Иә. Қазір көреміз, что за кислотное чудовище. А, это жвачка какая-то, да? Чуть-чуть. Жвачка ма бар, не, конфет? Мамба сияқты. Мен электрошок емес. Мынау білмеймін. Гадостьқа жатады, но она кислая. Кислая. Мгм. Мынандай токсикоз сияқты емес. Мгм. Идем дальше. Енді мен. Так. Не ол, не ол, не ол? Это Маған уже не қызық. смешно. Мармелады? Опять? Хотя мармелад. Ну ладно, можешь не есть, Спасибо, мама. можешь не есть мармелад, давай дальше. Давай дальше. Так, мен онда мынаны аламын. Не ол? Да ты серьезно, что ли? Неге олай? Ну, Дарияға қашан бірдеңе қалды ма, Дарияға жаман нәрсе бәрі маған түсті ғой. Бір екі зат қалмаса, бұндай болмайды ғой мынау. Чеснок, уже екінші ойын маған чеснок. Может, сен жей саласың. Кімге түсті, сол жейді. Да, енді ойындап сәл. Болды. Ертеңгі съемкада партнерларын кешіріңдер. Что не обязательно. Папаның аузы сасиды. Точно засить надо. Қон салайық. Үлкен кап. Болмайды ғой бұлай. Эх, Енді мен. Мен мынаны аламын. Тоса иіскеймін. Иіскеме. Иіскеуге болмайды. Иіскеуге болмайды. Что там? Да ты издеваешься? Мармелады и глаза. Бұл глаза. Мен шоколадым. Шоколадтар бар ма? Мармеладтан басқа. Что такое мармелад? Папа, Ну, давай вот его вот сюда потом. вкусный он. Невкусный, он кислый. Он А ну что за глаза? Папа, шпиш. Я не могу ашуға. Он сладость, он гадость болған. Қайсы көрсетші? Көз. А, көз мына жақта екен. Көз қалып қала ма? Зрачки қалып кетті. Қалай екен? Гадость па, сладость па, не поймешь. Бұл сладость. Понятно. Ну, гадость. Қайсысы гадость? Ала салайын да сразу. Гадость ал. Е! Не ол, не ол? О, Глаза. глаза. Екі глаза. Молодец. Молодец. Глаз. Мен жеп көремін, как глазын дәмін көремін. Ой, рахмет, конечно. Не, онша емес па дәмі? Ну, мен мына чесноктың дәмін көремін. Мә, сладость не чувствуешь. Я помню, мен білем, біз ойын түсіріп жаттық қой мынандай стаканчиктан, и потом чеснок пен шоколад қалай кетті? А сен қазір Ужас. Тоқта, суретке. Бір, екі, үш. Күшті. Вот это поворот. Ужасно. Давай, Сеня. Пожалуйста, гадость, пожалуйста, гадость. Не ол? Опять лимон. Опять лимон? Хочешь ба? Вы серьезно? Вы серьезно? Ойынды подстроить етіп қою керек ғой, хотя бы чтоб гадость түсетін. По-честному болса, ей реально везет. Дарияға везет. Везунчик. Везунчик. А маған? Вообще не везет. Не везет. Мә, жеп. Осында алшы. Неге? Күлкілі ғой. Өтесіз, а? Мә, Папа, мен жедім, может, жемей қоямын. жейсің. Же. Же. Ладно, хотя бы косточканы алыңызшы. Хотя бы косточканы жеші. Иә. Ой, ужас. Үлкен кусок. Үлкен бәрін жеп қойып жұтып қойды. Е. Мынаны жемеймін, не болды? А. Спасибо. Істелмейді. Тістелінеді ғой, тістелінеді ғой, шоколад тістелінеді да, лимон тістелінбей ма сонда? Өткір. Давай. Тісте. Еш, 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 еш. Же, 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 же. Все, Все, жарайды. Сюда. Қанша қалды өзі? Үшеуі қалды. Үшеу. Мә, я надеюсь. Я Маған надеюсь. сладкий берді. А саған... Нельзя так делать, Тёма. Пустой ғой. Пустойлар жоқ ішінде. Қатап бітті, а? Мына жерде. Я понимаю детский ойын, но блин. Все, сонда кусок не болды. Мө, деймін ба енді? Ну это не білмеймін енді. Все, таңдаңдар қайсы. Енді давай таңда. Таңда. Что? А, нереально, нереально. Мүмкін емес мынау, мүмкін емес. Спасибо, мама. Не, не, чё спасибо? Спасибо, мама. Жео. Мына жақта монстрлардың Аша аласың ба? суреті бар конфет. Так, жақ бер, кел. Мына жақта конфеты вот такие шариковые монстры. Көрсетші. Такие монстрики. Вкусные конфеты Рафаэлло сияқты. Вот так вот. Папа, я все. Ал енді- Ты последний. Қайсысын алсам екен? Қайсысын алсам екен? Вот. Осыдан қазір гадость болады. Сладкое. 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 Осыдан гадость болса. Мен біліп тұрмын неге. Бұндай ойынға екінші ойнамаймыз. Потому что сен білесің, не Не, шықпады. не қалғанын білемін ғой. Грибы. Маринованные грибы. Фу. Баба, что я не знала, что там сладкое. Дарьяны демеш просто не. Неге олай бәрі саған түсті ғой, жаным, оған лимоннан басқа ештеңе түспеді. Ну как так, ну как? Әртүрлі жерден Как? алдым. Ешқандай метка жоқ қағаздарда, стакандарда. Вот қағаздардың бәрі метка жоқ, вот Дарьяда да. Хотя бы у меня, хотя бы у меня хороший нюх. Где хороший нюх? Собака Хороший ты. выбор. Хорошую семью ты выбрал. Ну чё, поздравляю. Бұл енді достойная победа. Күшті. Дарья шынымен жеңді. Мен шынымен жеңді. Бөлісесің ба? Ну, менде не бар? Менде драконий яйца бар. Глазли мармелад бар. Қалғанның бәрі гадость. Мені қалап едім ана огурцылар Дарьяға түссе екен Мен деп. қалағам огурцы или балық. Мынау Еще балық балық. Анчоусы қатып қалған, қисайып қисайып. Ішінде кишки бар. Не үшін жеп отырсың қайта? Фу, өз өзін қинаған жақсы Просто он көресің. хочет кушать, он голодный. Мен анчоус жақсы көремін. Но анчоусы шоколадпен, лукпен, чеснокпен, грибымен и огурцымен Ужас. бір түрлі шығар. Туалетті занимать етпеңдер. На всякий случай. Так, маған ұнамады, Дарьяға ұнады. Иә, иә? Ну да. Маған точно ұнамады. Сендерге ұнады ма? Дарьяға повезло. Мен енді бұндай ойын ойнамаймын. Ой, Әлі көп сладость бар Дарьяда. Оның бәрін Дарья жейді, бүкіл гадость мен жеймін. Рахмет, достар, ұнаса лайк басыңдар, комментарий жазыңдар, репост жасаңдар, ең бастысы подписка жасаңдар, жарай ма? Ал енді келесі видеоға дейін сау болыңдар. Все, Дарья, енді маған менімен сладостьтермен бөлісесің. Ал сен мынаны жейсің. Шынымен маған мармелад, Неге? жұмыртқа Неге? болды. Қалғанның бәрі гадость. Қалғанның бәрі гадость Гадость. менде. Мына жақта лук, грибы и чеснок бар. Чеснок, лук, грибы. Мен көрсетейін. Ой, рахмет, какая щедрая. Всё. Мен Мен енді ойнамаймын, рахмет, все. На, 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 сладкий тоже. Сладкий тоже. А, на, на.